Ақштың Сотбис аукционында салмағы 100 караттық гауһар тас 22,1 миллион долларға сатылды. Сауда небәрі 3 минутқа созылған, алайда асыл тасты сатып алған адам есімін жария етпеуді жөн көріпті. Бұл алмасты The Beers компаниясы оңтүстік Африка республикасынан шығарған екен. Жалпы бұрын соңда аукционға осы тектес сапасында міні жоқ 4 гауһар тас қана қойылған еді. Сотбис өкілдерінің айтуынша, бұл жолы сатылған тас тура су тәрізді мөлдір.